بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وقائدنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا في الدين والدنيا يا أكرم الأكرمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллаға мың да бір шүкір болсын. Аптайын алып, жұманың кешіне қайтадан осы имани, рухани, ғылыми мәжіліске қайтадан келіп отырмыз. Алла Тағала бүгінгі отырысымызды, осы бүгінгі сұхбатымызды, жиынымызды өзінің құзырында мақталған, періштелері қоршаған, рахымына бөлінген жиындардан, мәжілістерден етсін, иншалла. Фатиха сүресінде өткенде, Фатиха сүресінің тәпсірінде біз айттық. Бастан аяқ тауқид. Роббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка наъбуду ва ияка настаин. Барлығы. Ол ерекше мейірімді, рахымды, бүкіл әлемдердің Раббысы, қиямет күнінің иесі. Сұрақ жауапқа тұратын күн. Ары қарата сенен ғана сұраймыз, саған ғана құлшылық етеміз. Толық. Бүгінгі сүре, бүгінгі біздің соның аясында сұхбатымызды, дәрісімізді өріп өтетін сүре ол, осы таухидті бізге нақты, қысқа да нұсқа түсіндіріп беретін сүре. Сондықтан бұл сүре Құранның үштен біріне татиды деген дәрежеге ие болған. Құранның үштен бірі секілді. Бастан аяқ таухид. Ол Ихлас сүресі. Ибн Масауд, имам Аль-Хасан, Аль-Басри, Ато, Икрима, Джабир, бұлардың бәрі үлкен осы тәфсір ғылымында өздерінің орны бар, табиғиндар, Ибн Масауд, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сахабасы. Сол кісілердің риуаяты бойынша Ихлас сүресі меккелік сүре. Меккеде түскен. Тағы бір риуаят бар, мединалық деп те айтады. Ол Ибн Аббастың несінде келеді. Риуаятында келеді, Қатаданың риуаятында келеді. Бірақ қарап отыратын болсаңыз, Ихлас сүресінің мазмұны мединалық сүрелерге қарағанда меккелік сүреге көбірек ұқсайды. Сондықтан ғұламалар көбінде Ихлас сүресін меккелік деп айтады. Меккеде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям меккелік кезеңде кезде түскен сүре дейді. Ихлас сүресі турасында аяттар не дейді? Хадистер, кешіріңіздер. Имам Аль-Бухари, радиаллаху анху, Абу Саид Аль-Худриден риуаят етеді. Абу Саид Аль-Худри, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларының бірі. Анна раджулан самиа раджулан яқрау қул хуаллаху ахад, юраддидуха. Бір кісі, екінші біреудің қул хуаллаху ахад, Ихлас сүресін қайта-қайта қайталап оқып атқанын көреді. Есті. Фалямма асбаха джа иля ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям фа закара залика лах ва кана ар-раджулу йатақаллуха. Сосын таң атқаннан кейін түнде естіген. Таң атқаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жаңағы кісі келеді. Келетті пайғамбарымызға айтады: "Я Расулаллах, мен осындай бір кісіні көрем. Естіп әрдайым Ихлас сүресін құл хуаллаху ахадты қайта-қайта оқи береді, оқи береді, оқи береді. Басқа сүрені оқымайды. Ол кішкентай сүрені жақсы көретін сияқты, үлкен сүрелерді оқымайды, сәл жалқау сияқты, Құранды аз оқитын сияқты деген секілді қып, пайғамбарымызға келіп жайлап әңгімелейді. Сосын саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Валлази нафси биядихи иннаха ла таъдилу сулусал Қуръан." Пайғамбарымыз айтады, менің жаным
оның қолында болған Алла Тағаламен ант етемін дейді. Біздің бүкіл барлығымыз, жанымыз, рухымыз Алланың қолында, Алланың құзырында, Алланың патшалығында, Алланың иелігінде. Сонымен ант етемін дейді. Ихлас сүресі ол Құранның үштен біріне тең дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Ихлас сүресін осылай сипаттап беріп отыр. Ихлас сүресінің ерекшелігі, артықшылығы. Сондықтан қалыптасқан ислам әлемінде мұсылмандарда қалыптасқан дәстүр, Ихлас сүресін үш рет оқитын болса, ол Құранды бір хатым қылғандай сауап алады. Әрине, бұл жерде кімде-кім Ихлас сүресін бір рет оқса, ол үштен бірін оқып қойғанмен бірдей, ол Құранның үштен бірін оқудың аса қажет жоқ деген секілді пікір шықпайды бұл жерден. Бұл жерде Ихлас сүресінің қаншалықты мәртебесі жоғары, қаншалықты ұлық сүре. Сосын қаншалықты Ихлас сүресін оқығанда қаншалықты сауап болады, мәселе сода. Сауабы соншалықты ұлық сүре Ихлас сүресі. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы да Абу Саид аль-Худридан риуаят етеді. Ая аджазу ахадукум ан яқра сулусал Құрани фи лейла. Пайғамбарымыз айтады, сахабаларына айтып жатыр. Сендер не? Құранның үштен бірін оқу, бір түнде оқу. Үштен бірін, бір түнде оқып шығу, бір түнде оқу. Сендерге не? Қиын ба сол? Қолдарынан келмей ма не? Деп сұрақ қояды. Фашуққа алейхим зәлік. Сахабалар қиналады. Енді сіз ойлап қараңыз, 10 пара Құранды оқу керек. Тікелей түсінетін болсаңыз, бұл хадисті, пайғамбарымыздың сұрағын. 10 пара Құран, 10 пара Құран деген 200 бет Құран. Бір түнде оқуымыз керек. Бір түнде. Рамазан айында бізде 10 пара Құранды бір түнде оқып, хатым жасау дәстүрі жалпы бар. Бірақ ол деген оңай емес. Оңай емес, қарилар 5 сағаттай тұрады. 10 пара Құранды хатым етеді. 3 күнде хатым жасайтын қарилар бар, бірақ ол құптанның бастап 5 сағаттай, 4,5 сағаттай тұрады 10 параны бітіру үшін. Тарауықта. Ойлап қараңыз, ол былай жалпы ауыр. وقالوا أينا يطيق ذلك يا رسول الله деді. Сахабалар. Я رسول الله, ол қайсымыздың қолымыздан келеді, қиын ғой деді. فقال الله الواحد الصمد ثلث القرآن деді пайғамбарымыз. Яғни قل هو الله أحد الله الصمد оқысаңдар, ол Құранның үштен бірі болады деді пайғамбарымыз. Яғни пайғамбарымыз бұл тәсілі. Жайлап неғып жатыр? Жайлап оларға сұрақ қойып бастап жатыр. Пайғамбарымыз бірден айтасса болады, бірақ тәсілі. Жайлап сұрақ қойып бастап жатыр. Қаншалықты сахабаларының химмасы, сахабаларының ықыласы, сахабаларының жауабы қалай болады, сахабаларының оған көзқарасы қалай болады, білу мақсатында жайлап біліп жатыр. Сосын ар жағынан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр. Яғни Аллаху ахад ас-самад сүресін оқитын болсаңдар, ол Құранның үштен біріне татиды дейді. Сосын имам Муслим риуаят етеді осы сүре турасында. Айша радиаллаху анха айтады: "Анна Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям баъаса ражулан аля сария". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір жорыққа бір кісіні жаңағы топқа басшы етіп жіберді дейді. "Ва кана яқрау ли асхабихи фи салатихим фаяхтиму би кул хуаллаху ахад". Ол намазда имам болып тұрады ғой енді. Әмір болып пайғамбарым тағайындағаннан кейін, белгілегеннен кейін. Намазда Құран оқиды, сөйтеді ықыласпен бітіреді дейді. Құран оқиды, ықыласпен бітіреді. Ықыласты қайта-қайта оқи береді. Әрбір жаңағы соңғы аят, соңғы неде ракағатта ықыласты оқиды, соңғы ракағатта ықыласты оқиды, соңғы ракағатта солай қайталай береді. Со фалямма ражау ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. Сосын келгеннен кейін, қайтқаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға сол болған жағдайды айтып берді дейді. فقال سلوه لأي شيء يصنع ذلك деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Одан сұраңдар,
ол не үшін олай істейді екен деп. Ықыласты қайта-қайта әрбір жаңағыдай намазда неге қайта-қайта оқи береді екен деп. Фасаалуху фақала лианнаха сифатур рахман деп. Сұраған кезде ол жаңағы құлқуалланы қайта-қайта оқи берген сайты. Себебі ол сүре Рахман, Алла Тағаланың, Рахман болған Алла Тағаланың, ерекше мейірімді болған Раббымыздың сипаты ғой деді. Фаана ухиббу ан ақыраа биха деді. Мен намазымда сол Ихлас сүресін оқи бергім келеді. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اخبروه ان الله عز وجل يحبه пайғамбар мысалы сәлем айтты онда оған барып айтыңдар деді олай болатын болса алла тағала оны жақсы көреді деді ихлас сүресін кім жақсы көретін болса алла тағала оны жақсы көреді алла тағаланы жақсы көру не демек алла тағала оған рахымды алла тағаланың мейіріміне бөленеді Ол адам Алла Тағаланың разылығына жетеді. Алла жақсы көреді дегеннің ар жағы нәтижесі ол. Алла Тағала оны жәннатына кіргізеді. Деген сөз. Тағы бір риуаятта келеді. Бұл енді Ихлас сүресінің айналасында айтылған хадистер. Имам Тирмизи Анас радиаллаху анхудан риуаят етеді. Анас радиаллаху анху барлығыңыз білесіздер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның 10 жыл қызметінде болған сахаба. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мединаға келгеннен кейін Анас ибн Маликтің анасы келіп пайғамбарымызға 10 жасында Анасты тапсырған. Я Расулалла, мені мына баланы, мына ұлымды сізге қызметке етіп берді. Бітті. Қалай қызметке пайдаланасыз, солай пайдаланыңыз деп Анас ибн Маликті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жанына қызметке берген Анас ибн Малик. Сондықтан Анас ибн Маликтен хадис көп риwayat етіледі. Себебі Анас ибн Малик жай ғана пайғамбарымыздың шәкірті болмаған сабағы уақытында ғана келеді, жиналыста ғана келеді, немесе мысалы, жаңағы орынбасары секілді. Жоқ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның былай қарағанда қазіргі тілмен айтқанда помощнигі болған. Помощниктер қалмайды оған, басшыларын. Қайда жүрген бәрін біліп отырады басшыларының. Басшыларының қырсырының барлығын біледі. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның помощнигі Анас болған ол жерде. Тікелей жанынан қалмайтын. Күнделікті қызметінде де болады, сапарларында да бірге болады. Айтат, кәне рәжілі мен әл-ансар я ұммухым фи мәсджиде Құба. Ансарлардан болған бір кісі Құба мешітінде. Құба мешітін білесіздер оған. Құба мешіті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алғашқы Мединада келгеннен кейін алғашқы негізін қалаған мешіт. Құба мешіті. Сол Құба мешітінде ансарлардан болған бір кісі имам болып намаз оқитын дейді. Ва кәне күллі мәфтетаха суратан яқырауға لهم في الصلاة فقرأ بها افتتح بقل هو الله أحد. Әрбір намазды бастаған кезде бұл енді жаңа рәкағаттардың соңында ықыласты оқымайды. Неден кейін? Фатихадан кейін немен? Құл хуа Аллаху ахад оқиды. Фатихадан кейін құл хуа Аллаху ахад оқиды. Сосын барып басқа сүрені оқиды. حتى يفرغ منها ثم يقرا بسوره اخرى معها одан кейін бар басқа сүрені оқиды وكان يصنع ذلك في كل ركعه әрбір рәкағатта солай жасайды бірінші ихласты оқиды зәм сүрені одан кейін бар басқа сүрені оқиды ихласты оқиды одан кейін басқа сүрені فكلمه اصحابه فقالوا انك تقرا بهذه السوره ثم لا ترى انها تجزيك حتى تقرا بسوره اخرى сұрады сен неге ықыласты оқисың да, одан кейін басқа сүре оқисың. Сен ойлайсың ба сонда, ықыласты оқсам жетпейді деп ойлайсың ба? Неге ықыласты оқисың, сосын тағы басқа сүре оқисың? Ықыласты оқсаң, намазың дұрыс болады ғой. Шынымен солай. Ықыластан кейін, Фатихадан кейін ықылас, одан кейін басқа сүрені оқу намазда қажет емес. Соны сұрап жатыр. فَإِمَّا أَن تَقْرَأَ بِهَا وَإِمَّا أَن تَدَعَهَا وَتَقْرَأَ بِسُورَةٍ أُخْرَى. Сен былай қыл деп жатыр. Жаңа кісіге айтып жатыр басқа сахабалар. Сен не тек қана ықыласты оқы, немесе ықыласты қойда басқа сүрені оқы. Олай екі сүрені бірдей оқыма деп жатыр. Енді ол сахабалар ойлап жатыр, олай болмайды деп ойлап қалып жатыр да. Фатихадан кейін екі сүре оқуға болмайды, бір сүре ғана оқу керек деп. Қала ма ана битарикиха ва ин ахбабтум ан аумакум
биха фаальт ва ин карихтум тарактукум деди. Мен олай істемеймін деді. Жаңа ансари сахаба. Олай істемеймін. Егер қаласаңдар, мен сендерге иман болып берем. Қаламасаңдар, онда мен қоя салайын, иман болмай қояйын. Сендерге намаз өткізіп бермей қояйын деді. Ва ин ва кану яраунаху афдалахум ва кариху ан яумахум гайру. Олар ішінде ең Құранды жақсы оқитын, ең жаңағы имандық қалайық деген кісі ғой. Басқасын олар қалап отқан жоқ. Басқа адамның оларға иман болғанын. Фалямма атахум ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям ахбаруху аль-хабар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, демек, сол Құба мешітіне келіп қалды сол жамағатқа. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан сұрады. Я Расулалла, бізде осындай жағдай орын алып отыр. Не дейсіз бұған? Қандай үкімін, қандай неңізді айтасыз? Пәтуаңызды. Я фулан, ма ямнаука мимма ямуру бихи асхабук? وما يحملك ان تقرا هذه السوره في كل ركعه اي пәленше сен неге жамағаттың айтқанын істемейсің деді сен неге әрбір ракағатта бұл сүрені оқи бересің деп сұрақ қойды сонда قال يا رسول الله اني احبها деді يا رسول الله себебі мен ол сүрені жақсы көремін деді ол сүрені жақсы көремін فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان حبها Адхалякал жанна деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Хадис кім риуаят етіп отыр? Имам ат-Тирмизи риуаят етіп отыр. Сенің Ихлас сүресін, бұл сүрені жақсы көруің сені жәннатқа кіргізеді деді. Ихлас сүресін кім жақсы көретін болса, Ихлас сүресін кім көп оқитын болса, ол демек жәннатқа кіреді. Қазір тәпсіріне кіреміз. Ихлас сүресі себебі тұнып тұрған Аллаға мадақ. Тұнып тұрған таухид. Бастан аяқ. Сосын Анас ибн Маликтен тағы да риwayat етеді Имам ат-Тирмизи. Айтады: "Ақбалту ма'ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям фа сами'а ражулан яқра'у кул хуаллаху ахад. Фа қала расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: "Ваджабат". Қалту: "Ва ма ваджабат?" Қала: "Ал-жанна". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге кетіп бара жатыр едім дейді. Бір кісінің Ихлас сүресін оқып атқанын пайғамбарымыз естіді дейді. Ихлас сүресін оқып атқанын. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям уәжіп болды деп айтты дейді. Яғни міндет болды деп. Уәжіп болды деген міндет болды деген сөз. Міндет болды, яғни соған бұл мәселе шешілді деген секілді. Сосын сұрадым дейді: "Я Расулалла, не нәрсе міндет болды, не нәрсе уәжіп болды?" деп. Анау Ихлас сүресін оқып атқан адамға жәннат уәжіп болды. Ихлас сүресін. Бізде Ихлас сүресін бала күнімізден жаттаймыз. Енді Кеңес одағының тұсында сәл кешірек жаттап қалды, бірақ Ихлас сүресін жалпы мұсылман қоғамында, мұсылман отбасында бала күнінен жаттайды. Ол бостан босқа Ихлас сүресін бала күнінен жаттау, ең алғашқы Ихлас сүресін жаттау мұсылмандардың алғашқы жайлап Құранды үйреніп отқан уақытта. Ол бостан босқа қалыптаспаған. Фалақ пен Насты білмейтін талай көкелеріміз бар, бірақ Ихлас сүресін жатқа біледі, қате болса да. Себебі солай. Міне осы жақтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дәуірінен солай қалыптасып келе жатыр. Ихлас сүресіне деген біздің мұсылмандардың несі? Махаббаты. Енді Ихлас сүресінің бірнеше атаулары бар. Имам Фахриддин ар-Рази келтіреді. Ихлас сүресінің атауларынан ат-тафрид дейді. Тафрид деген атау бар дейді. Тафрид деген ол бір нәрсені бір ету, біреу ету. Себебі Ихлас сүресінде тұнып тұрған Алла Тағаланы бір ету, біреу ету. Біреу деп Алла Тағаланы мадақтау. Сондықтан тафрид деп аталады дейді. Сосын тағы бір есімі атауы бар. Біраз атауларын келтіреді. Негізгілерін қазір айтып өтем. Таухид сүресі деп аталады дейді. Таухид сүресі. Себебі Таухид деген не ол? Таухид деген Алла Тағаланы жалғыз деп тану. Алла Тағаланы тафрид, таухид бір-біріне мағыналары жалпы жақын. Таухид Алла Тағаланы жалғыз деп білу. Тафрид Алла Тағаланы біреу деп білу. Сосын негізгі атауларының бірі Ихлас деп аталады. Неге Ихлас деп аталады? Ихлас деген не өзі ол? Әл-Ихлас. Ихлас, ғұламалар айтады,
Хуал халасу мин руиятил ашхас дейді. Адамдар көріп тұр деген ойдан, сезімнен толығымен арылатын болсаңыз, тек бір Алланың разылығы ғана көкейіңізде, жан дүниеңізде тұратын болса, сол ихлас. Ихлас осы. Риядан бір молекуладай рияның өзінен тазарас. Бір Алла көріп тұр. Бітті, адамдар көріп тұр, анау естіп тұр, мынау не дейді екен, анау бүйтем екен, сүйтем екен, ондай ой жоқ. Сіздің әрбір ісіңізде бір Алланың разылығымен өмір сүресіз. Құлшылығыңызда да, отбасыңызда да, кәсібіңізде де, елге қызметіңізде, дінге қызметіңізде, отанға қызметте, мемлекетке қызметте, барлығында сондай жауапкершілікпен жүресіз. Бір Алладан сауапты үміт етіп. Біз айттамыз ғой, қағида «Әнният тухауилул адат иләл ғибадат» деген қағида бар. Мұсылманның ниеті әдеттегі іс-әрекеттерді құлшылыққа айналдырып жібереді. Мұсылманның ниеті. Ұйықтайтын болса да, Алланың разылығы үшін деп, ұйықтап жатқан уақытта мен ертең таң намазына кешікпей тұрайын деген ниетпен, мен Алланың құлшылығына, дінге қызмет жасауға, Алланың разылығы үшін елге қызмет жасауға кішкене әлденіп, күшім жинап алайын деп ұйықтайтын болса, ұйқысының өзі құлшылық болып жазылады. Себебі ұйықтамайтын болса, онда не болады адам? Ол ертеңіне қызмет жасай алмайды адам. Ертеңіне дұрыс құлшылық жасай алмайды, дұрыс сауапты іс жасай алмайды, дұрыс қайырлы іс жасай алмайды. Көрдіңіз бе? Ұйқының өзін біздің ғұламаларымыз айтады, егер де ниет солай болатын болса, ол құлшылық болып жазылады дейді. Күнделікті әдеттегі іс-әрекеттеріңіздің барлығы. Ихлас деген осы. Ғұламаларымыз айтады, яғни неге ихлас деп аталады бұл сүре дейді? Себебі бұл сүрені оқу арқылы дейді. Аллаға адам мұсылман дейді. Анау жаңағы Аллаға деген ихласқа кедергі келтіретін, оған қаяу түсіретін ниеттің, сондай жаңағыдай әрекеттің барлығынан, сондай жаңағы ойдың барлығынан арылады дейді. Аллаға деген ихлас артады дейді. Себебі бастан аяқ «Құл ху Аллаху ахад». Айт, сен ол Алла Тағала біреу, жалғыз. Арғата кете береді. Қаз мағынасына келеміз. Сосын бұл сүре «Ән-нәжәт» деп аталады. Суратун нәжәт. Ихластан кейін тағы бір атау. Нәжәт деген не? Нәжәт деген құтқару деген сөз. Құтылу деген сөз нәжәт. Ән-нәжәт құтылу. Бұл сүрені оқу арқылы, бұл сүрені үйрену арқылы, бұл сүрені жан дүниесіне мұсылман адам сіңіру арқылы нені үйренеді? Неден құтылады? Алла Тағалаға серік қосудан құтылады. Алла Тағаланы басқа дүниелермен салыстырудан, теңеуден құтылады. Алла Тағаланы мақлыққа ұқсатып қоюдан құтылады. Сол үшін бұл сүре нәжат сүресі, құтылу сүресі деп аталады дейді. Имам Ар-Рази. Тағы бір ес атауы. Суратул Уилая, Уилая деп аталады дейді. Суратул Уилая, Уилая. Ол уәлилік, әулиелік сүресі дейді. Себебі бұл сүрені, бұл сүреге амал еткен адам дейді. Ол Алла Тағаланың уәли дәрежесін жетеді дейді. Алла Тағаланың досы болады. Әулиелік деген ол достық деген сөз. Әулиелер дегеніміз ол Алла Тағаланың өзіне жақын тұтқан, Алланың досы болған құлдары деген сөз. Әулиелер. Әулиелер кімдер? Алла Тағала әулиелерді Құранда әдемілеп тұрып, өте қарапайым анықтамамен айтып кетеді. Әлә инна әулия Аллахи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Алланың достары болған құлдарына ешқашан уайым қайғы болмайды, олар қайғырмайды, уайымдамайды дейді. Алланың әулиелері болған құлдары дейді. Олар кімдер? Әлләзина әмәну ва кәну яттақун. Олар иман келтіріп, тақуалық еткендер дейді. Екі ақ ереже бар. Бауырлар, әулие болу үшін жаңағы аспанда қалықтап тұру, немесе судың бетінде жаңағыдай батпай жүгіру, ондай шарт емес.
Әулие болу үшін таңертеңнен кешке дейін мешіттен шықпай намаз оқу шарт емес. Екі ақ шартты айтып отыр Құран. Әмәну. Иман келтіргендер. Аллаға иман келтірді. Жүрегімен сенді. Иманында ешқандай шубха болған жоқ. Күмән болған жоқ. Екінші ереже, екінші мәселе. Вакану яттақун, тақуа болғандар. Тақуалық деген не ол? Тақуалықтың екі шарты бар. Халалмен өмір сүресіз, харамнан жырақ боласыз. Кімде кім халалмен өмір сүріп, харамнан жырақ па? Халалмен ғана жүреді, харамға жақындамай ма? Харамнан аман сау ма? Ол демек тақуа. А ол шаруа жалпы оңай емес. Харамнан мүлдем жырақ жүру, харамнан мүлдем сақтану, күнәдан яғни жырақ жүру. Ол оңай мәселе емес. Бірақ анықтамасы осындай қарапайым. Сондықтан кімде-кім бес уақыт намазын оқыды, рызқын халалдан тапты, отбасының алдындағы, ата-анасының алдындағы, елінің алдындағы міндеттерін барынша шама шарқының келгенінше орындады, Алланы бір деп таныды, сөйтіп бұл өмірден өтетін болса, иншалла ол уәли. А бірақ оны жасауға бізге кедер көп болады да, өкінішке орай. Себебі шайтан өткенде Әблістің нелерін айттық қой. Ол пенделерінің жолына оларды адастыру үшін отырып алам деді де ол. Ол солай ант серт берді Аллаға. Сондықтан ол оңай нәрсе емес. Бірақ былай қарағанда бір мүмкін емес нәрсе емес. Сондықтан бұл сүре уәлая деп аталады екен. Сосын суратул маарифа деп те аталады дейді. Маарифа. Сопылықта бар ғой, мағрифат деген деңгей. Білесіздер ғой. Бірінші шариғат, екінші тариқат, үшіншісі мағрифат, төртіншісі ең жоғарғы деңгей ол хақиқат дейді. Мағрифат деген ол білім деген сөз. Неге мағрифат деп аталады дейді? Бұл сүре себебі. Осы сүре арқылы біз Алла Тағаланы білеміз. Алла Тағаланы жетерліктей білеміз осы сүре арқылы. Алла Тағаланы біздің жаратушымыз, бүкіл әлемдердің жаратушысы, шексіз құдіреттің иесі, шексіз білімнің иесі деп тану үшін осы сүре жетеді, бітті. Сондықтан бұл мағрифат сүресі деп аталады дейді. Тағы бір несі суратул жамал деп аталады. Жамал деген ол сұлулық, көркемдік деген сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты бір күні: "Инна Аллаха жамилун юхиббул жамал" деді. Алла Тағала әдемі, көркем, Алла Тағала көркемдікті жақсы көреді деді. Сондықтан біз осы хадистің негізінде барынша әрбір ісімізде көркем болуымыз керек. Ол Алла Тағаланың жақсы көретінісі. Сіз сөзіңізде де көркем болуға тырысыңыз. Оғаш әңгіме айтудан, оғаш бір қимылдан адам сақ болу керек. Осқынсыз болып, тұрпай болып көрінетін істерден, қимылдан біз сақ болуымыз керек. Киіміңізде де барынша көркем. Керек болатын болса, намаз құлшылық жасағанда біз көркем құлшылық жасауымыз керек. Рукуды толығымен жасап, тұрғаннан кейін толығымен қиямға тұрып, әбден сенімді болғаннан кейін арғата сәждеге барып, сәждеде тәсбихтарды толығымен айтып, одан кейін тұрып, арасында демалыстарды да сол тәсбих айтатындай деңгейде. Былай қарағанда құлшылықта да біз сондай көркем қимылдап, көркем орындауымыз керек. Себебі Алла Тағала көркемдікті, әдемілікті ұнатады. Сол секілді жалпы шашымызды, сақалымызды, басқа да мысалы үшін денемізде мысалы үшін шығатын артық мысалы дүниелерді, тырнақ болсын, түк болсын, басқа болсын, оның барлығын біз көркемдеп жүрміз. Мұсылманның табиғаты солай болу керек. Сақал қойды ма, сақалды ол тарап, көркемдеп, күтіп, реттеп жүру керек. Шаш қойды ма, шашын әдемілеп, тарап, реттеп жүру керек. Ол албажылба болып кетпеу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте жаңағы жамандаған адам секілді.
Хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи шашы жаңағыдай ұйпа-тұйпа болып кеткен, шаң-шаң болып кеткен, кірір болып кеткен адамды пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи жаңағы ренжиді ол адамға. Алла тағала шаш бергеннен кейін шашты күту керек дейді. Яғни себебі Алла тағала юхиббул жамал. Әдемілікті көркемді жақсы көреді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи сұрап жатыр. Я Расулалла, сонда қалай деді? Әдемілік болғанда қалай? Алла тағала әдемі деген қалай түсінеміз? Шынымен Алла тағала әдемі дегенде көз алдымызға бір жаңағыдай әртүрлі формалар кеп кетуі мүмкін. Олай дұрыс емес. Алла тағала жөнінде мынандай ереже бар. Куллу ма хатара фи балик фаллаху мухалифун залик. Яғни мағынасы не оның? Алла тағала есімізге түскенде, Алла тағаланы ойланғанда, Алла тағалаға бір бейне, Алла тағала жөнінде бір жаңа форма басымызға келетін болса, ойлақпасақ сондай нәрсені, біз сразу ойлауымыз керек, Алла тағала оған ұқсамайды деп. Ереже солай. Кейде болады. Әсіресе мынау жаңағы кейбір топтар бар, Алла тағаланы махлуққа ұқсатып қоятын. Ибн Таймияның шәкірттеріміз дейді, Мұхаммед бин Абдул-Уаһабтың шәкірттеріміз дейді. Алла тағаланы толығымен кәдімгі махлуққа ұқсатып шығады. Екі қолы бар, екі көзі бар. Алла тағаланың екі құлағы бар дейді. Ей, аузы мен мұрны қайда енді десең, аузы мен мұрнын айта алмаймыз бар деп, себебі ол жөнінде хадис келмеген, аят келмеген дейді. Топастық. Былай қарағанда. Жүзі бар дейді айтпақшы. Құрандағы аяттарды дұрыс емес қып түсінеді. Онда ақидадан енді жаңа шейхтер айтып отқан шығар. Бірақ сондай мысал үшін топ бар. Сөйтіп Алла тағаланы махлуққа ұқсатып қоятын. Ибн аль-Джаузи айтады, Ибн аль-Джаузи Ханбали мазхабының үлкен ғұламаларының бірі. Осы Ибн аль-Джаузидің уақытында осы фитнаны көтергендер болған. Ибн Таймиядан бұрын. Ол 4-5 ғасырларда хижримен. Сол кезде Ибн аль-Джаузи айтқан екен рахметуллах, соның замандастары Ханбали мазхабына, сендер мына мазхабқа сондай бір боқты жақтыңдар. Енді бүкіл әлемнің теңіздерінің суын пайдаланатын болсақ та мына боқты жуып кетіре алмайтын болдық деген. Шын мәнінде Ханбали мазхабы осылардың кесірінен белгілі бір деңгейде жексұрын болып қалды. Алла тағаланы махлуққа ұқсататын мазхаб болып қалды. Олай ереже келді ме басыңызға? Алла тағала жөнінде бір көрініс бейне келді ме? Сіз бірден ойлауыңыз керек. Алла тағала оған ұқсамайды, бітті. Қандай басыңызға бейне келсе де, Алла тағаланың қандай екенін біз егер Алла тағала бізге нәсіп етсе соны, иншалла баршамызға нәсіп етсін. Жәннатқа Құдай қаласа лайықты болып жататын болсақ, Алланың дидарын көруді иншалла Алла тағала бізге береді. Сол кезде біз Алланың қандай екенін көреміз. Оған дейін Алла тағаланың қандай екенін біле алмаймыз біз, мүмкін емес ол. Бірақ Алланың сипаттарын білеміз. Алла тағала баршамызда сол нығметкен лайық етсін иншалла. Алланың дидарын көруді нәсіп етсін. Алланың дидарын көрген кезде жәннаттың еш нәрсесі қызық болмай алады дейді. Жәннаттың сарайлары, жәннаттағы хорғыздары ма, еш нәрсе қызық болмай қалады дейді. Кейбір ғұламалар теңестіреді, мынау қазір электрдің жарығы бізге қазір керек. Солай ғой. Қазір керек бізге. Осы электрдің жарығы ертең күн кәдімгідей шыққаннан кейін керек пе күндіз мысалы? Күндіз керек болмай қалады. Жәннат солай сияқты дейді. Алланың дидарын көргеннен кейін жәннат мұсылманға керек болмай қалады дейді. Одан үлкен нығмет жоқ бітті. Ең үлкен нығметтің дәрежесі. Фирдаустан кейін. Яғни Фирдаустан жоғары тұратын, кешіріңіздер. Сол секілді тағы бір есімі, бір екеуіне тоқталып өтем, сонымен тәпсірге өкіземіз. Сурат әсәс деп аталады. Әсәс. Әсәс дегенде негіз деген сөз. Негіз сүресі. Себебі, бұл сүре біздің дініміздің негізін бізге көрсетіп береді. Діннің негізі ол таухид. Осы таухидті шегелеп береді бұл сүре. Сондықтан негіз сүресі деп те аталады. Сосын Сурату Самат деп аталады дейді. Сурату Самат. Самат деген не? Ас-Самат еш нәрсеге мұқтаж емес деген сөз. Себебі бұл сүреде
Аллаху самат деген Алла Тағаланың сипаты айтылады. Алла еш нәрсеге мұқтаж емес. Бүкіл барлық жаратылыстың барлығы да Алладан басқаның барлығы керісінше, кешіріңіздер, Аллаға мұқтаж деген мағынан білдіреді. Алла мұқтаж емес, екі мағынан білдіреді. Алла еш нәрсеге мұқтаж емес, барлығы Аллаға мұқтаж деген. Сүренің түсу себебі жөнінде қандай риуаяттар келеді? Бір риуаятты оқиық. Назалат би сабаб суали мушрикин дейді. Мушриктердің сұрағына қарай түскен дейді. Имам ад-Дахак айтады. Иннал мушрикин арсалу Амир ибн Туфайль иля ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям ва қалу: шақақта асана ва сабабта алихатана ва халафта дина абайк фа ин кунта фақирун агнайнак. Мушриктер ол оқиғаны көпшілігіңіз білесіздер, Амир ибн Туфайльді сол өздерінің арасынан Амир ибн Туфайль деген өздерінің жаңағы нелері болған кісілері, сол кісіні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға, мүшріктердің бірі, Құрайштан біреу, сол кісіні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жібереді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен переговор жүргізу үшін, келіссөз жүргізу керек. Сосын ол баратта айтады: сен біздің жалпы бірлігімізді бұздың дейді. Жалпы біздің асат аяғымызды жардың екке дейді. Яғни бірлігімізді бұздың деп тұр. Пайғамбарымыз келгеннен кейін шын мәнінде былай қарағанда мүшріктердің арасы бұзылды. Себебі мүшріктердің талайы мұсылман болды да, олармен бірге болмай қалды. Сен біздің құдайларымызды сөктің деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шын мәнінде айтты: сендер мынау дін пайдасы жоқ құдайларыңды қойсаңдаршы, оған табынбаңдар. Бір жаратушыға табынайық. Бір жаратушыға құлшылық етейік. Бүкіл әлемнің бәрін жаратқан деп пайғамбарымыз таухидқа шақырды. Сен бабаларыңның дініне қарсы шықтың деді. Шынымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл алдыңғы жаңағы олардың ұстанған дінін бәрін жоққа шығарды. Сосын айтып отыр: егер сен кедей болатын болсаң, саған ақша керек болса, саған мал мүлік берейік деді. Бұл сүренің түсу себеп оқиғасы. Уайн кунта мажнунан дауайнак. Егер сен жынды болатын болсаң, сонда есің ауысқан болса, сен дәрілейік, емдейік деп отыр. Ва ин хавайта мраатан заважнакаха. Егер бір әйел қалайтын болсаң, сол әйелді көрсетші бізге. Сол әйел саған үйлендіріп берейік деді. Былай қарағанда бұлар ойлап атыр. Ойлап атыр бұлар. Бұның бір ар жағында тұрған бір саяси немесе бір экономикалық мақсаты бар деп ойлап отыр да. Яғни жаңадан келген дінге байланысты көзқарас ондай жаңағыдай күдікті көзқарас ол жаңа емес. Ол шын мәнінде мысалы көп қазір пайда болған әртүрлі ағымдардың, секталардың артында тұрған сондай жымысқы мақсаттар бар. Бірақ сол кездің өзінде болатын болған. Бірақ олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шатастырды да, солай деп ойлап қалды да. Артында бұның өзінің бір дүниелік немесе бір жаңағыдай материалдық мақсаты бар, немесе бір бұл патша болғысы келіп жүр деген секілді ойларды ойлап қалды да олар. Ол көзқарас жаңа емес жалпы, яғни. Фақала алейхи салату вассалям, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып отыр: ләсту би фақири, мен кедей емеспін, мұқтаж емеспін. Уәлә мәжнун, мен жынды емеспін, есім ауысқан жоқ. Уәлә хавайту мраатан, мен ешқандай бір әйелге құмарлығым жоқ. Ешқандай бір әйелді қалап тұрған жоқпын. Ана расулулла. Мен Алланың елшісімін деді. Мен Алланың елшісімін. Адуукум мин ибадатил аснами иля ибадатихи. Сендерді мынау бұттарға табынудан Аллаға табынуға шақырам деді. Адам бас тартыңдар, Аллаға табыныңдар, Аллаға сыйыныңдар, Аллаға құлшылық етіңдер деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның девизі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан кейін бүкіл сахабалардың бәрінің девизі, ұраны осылай болған. Рибаи бин Амир, білесіздер ғой. Рибаи бин Амир деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның атақты сахабаларынан, Хазрет Омардың кезінде қолбасшылық еткен сахабаларынан. Халид бин Валид секілді. Хазрет Омар оны неге жібереді? Парсыларға жібереді. Сөйтіп елші ретінде барады сол парсылардың ішінен. Кешіріңіздер, мұсылмандардың ішінен парсыларға елшілік жасап. Сосын келіссөз жүргізген уақытта анау кім айтады?
парсылардың үлкені Рүстем қолбасшысы. Сендер өздеріңмен өздерің жатыр едіңдер ғой. Мен тарихи сондай цитата бар, соны айтайын деп отырмын. Өздеріңмен өздерің жаттыңдар, сендер ешкімді мазалаған жоқсыңдар. Сендердің жерлеріңе ешкім қызыққан жоқ, ешкім сендерді мазалаған жоқ. Не болды сендерге? Неғып ояндыңдар сонша? Неғып жатпай атсыңдар? Неғып жан жақтың бәрін кәдімгідей қырып жойып баратсыңдар? Е, сендерге салық керек болатын болса, сендерге сыйлық келетін болса, керек болса, соны берейік. Тоқтасаңдар осы жерден, бізге тиіспесеңдер. Деп Рүстем тоқтатпақшы болады. Сол кезде Рубай бин Амир айтады. Нахну қаумун ибтаъасана Аллаху бил ислам дейді. Бізді Алла Тағала исламмен осы жердің бетіне шығарды дейді. لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد дейді. Адамдарды дейді. Адамдарды. Яғни құлдарды, Алланың құлдарын, Алланың құлдарына құлшылық етіп жатқан жерінен Аллаға құлшылық етуге шығару үшін Алла Тағала бізді осы исламмен жіберген топпыз, сондай қауымбыз дейді. Яғни бұл бүкіл мұсылмандардың ұраны. Ғасырлар бойына жалғасып келеатқан. Сон пайғамбарымыз айтып отыр осы жерде. Фарсалуху сания. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жаңа бастатқаннан кейін олар Амир ибн Туфайл барып айтты деп болмайды анау. Бастатпайды. Тоқтайтын түрі жоқ. Жоқ, оны тағы барайық. Тағы да ескертіп қарайық. Екінші мәрте жерде. Ва қалу құл лаху байна байин лака джинса маъбуди. Жіберді айтады. Енді сен одан сұра деді. Амир ибн Туфайлға мүшриктер айтып отыр. Ол өзінің құдайының неге құлшылық жасап отыр? Сол өзі құлшылық етіп отқан нәрсенің бізге жалпы жынысы қандай, соны айтып берсін деп айтты. Енді танысқысы келіп тұр енді. Бір жағынан кемсіткісі келіп тұр. Амин зәһаб ау фидда. Ол алтыннан ба? Жоқ, күмістен ба деп. Себебі олардың деңгейі сол да. Олардың құдайға, жаратушыға деген түсініктері сол болды. Себебі олар өздері тастан бұттар жасап алып, соған табынды, соған сыйынды. Сондықтан олар ойлады, мүмкін біздің құдайларымыздан артық ол бір алтыннан, құдай, жаңа күмістен болған құдай шығар деп. Көрдіңіздер ме, құдайға деген көзқарас сол болып тұр да, деңгей сол болып тұр. Фаанзалаллаху хазихи сура. Осыдан кейін дейді, осыдан кейін. Осы сұрақты пайғамбарымыз салашарым қойғаннан кейін, жауап ретінде құл хуаллаху ахад. Құл хуаллаху ахад. Ихлас сүресі жауап ретінде түсті. Яғни олар сұрап отыр ғой. Сенің құдайың кім өзі деп. Сол құдайды таныту үшін осы сүре түсті. Енді мағынасы құл хуаллаху ахад. Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға әмір етіп тұр. Сен айт. Себебі мүшіріктер сұрады ғой. Сен оларға жауап бер деп тұр. Ху Аллаху ахад. Алла Тағала ол Алла жалғыз. Жалғыз. Жалғыз деген не? Демек теңдесі жоқ деген сөз. Бітті. Оның ешқандай серігі жоқ, ешқандай баласы жоқ, ешқандай қосымша оның көмекшісі жоқ. Немесе оның қасында бір жаңағы онымен бірге қатар тұратын басқа бір жаратушы жоқ. Сосын арғы ата екінші сипат кетіп отыр. Аллаху самад. Алла Тағала самад. Мұқтаж емес еш нәрсеге, бағана айтқанымдай. Керісінше бүкіл барлық басқа жаратылыстың барлығы, басқа мақлұқаттардың барлығы да Аллаға мұқтаж. Самад деген сөз осындай екі. Сосын арғы ата ләм ялиді, вәләм юләді. Мүшіріктерде көп болды сондай нелер. Алла Тағаланың қыздары бар деді, Алла Тағаланың ұлдары бар деді, мүшіріктер әр түрлі, пайғамбарымыздан бұрынғыларды айтты оны, пайғамбарымыздың кезіндегілерді айтты. Ол кезде, анау жаңа христиан дінінің ықпалы болмады емес, болды кейбіреулерге. Христиан дінінде білесіздер, Алла Тағаланың Олы деп Иса алейхиссалямды айтады. Соған еріп сөйлегендер болды. Себебі арабтардың жаңа сауаттылары қарым-қатынаста болды. Шам өлкесімен қарым-қатынаста болды.
Мысырмен қарым-қатынаста болды кейбіреулері, сауда жолдарымен. Енді Мекке деген үлкен қала, заттар алып келу керек. Меккедегі не өнімді апарып, ол жаққа сату керек деген секілді. Шам өлкесінде болса да қазіргі мысал үшінге ол Сирия, Палестина, ол жерлерде кезінде Иса алейхиссалам жүріп өткен, одан арғата сол христиандар тараған, сондай христиандар билеген өлке. Сондықтан олай көзқарас болмады емес болды. Құранда талай жерде Алла Тағала айтады. Алла Тағаланы кемсітті деп. Алла Тағала баласы бар оның, Алла Тағала туды деген секілді әңгімелерді айтып, Алла Тағаланы кемсітті деп, Алла Тағала Саффат сүресінде біраз сүрелерде ол мәселені айтып өтеді. Соған жауап дейді. Соған жауап. Ол жалғыз. Ешкімге мұқтаж емес. Барлық жаратылыс Аллаға мұқтаж. Оған мұқтаж. Ләм ялид. Ол туған жоқ. Жауап бітті. Ләм ялид. Христиандарда екі пікір бар. Біреулер айтады, ол Алланың ұлы дейді. Біреулері Алланы оны ұлғып алды деген секілді пікір бар. Яғни асырап алды деген секілді мағынада ұлғып алды өзіне деп. Сондай екі немен. Бұл екеуіне де жауап дейді. Туған жоқ. Ешқандай. Екінші бір аяттарда кетті, ләм йәттахид уәләда дейді. Ешкімді өзіне ұлғып алған жоқ деген аяттарда бар. Сосын ары қарата уәләм юләд. Ол туылған жоқ. Ол туылған жоқ. Алла Тағала ешқандай серікке мұқтаж емес. Ешқандай отбасыға мұқтаж емес. Жұбайға мұқтаж емес. Балаға мұқтаж емес. Алла Тағала ол жаратушы. Алла Тағала бол деген нәрсе болады бітті. Бол деген бірақ буыннан тұратын сөз. Арабша кун дейді. Кун екі ағарып тұрады, арасында бір харака бар. Соны айтады, болады. Алла Тағаланың құдіреті барлығына жетеді. Яғни бұл жерде Алла Тағала сол жаңағы Алла Тағаланың кемсітетіндерге осылай жауап беріп отыр дейді. Сосын уәләм якуллаху куфуан ахад. Уәләм якуллаху куфуан ахад. Және еш нәрсе, еш кім оған тең болған емес. Еш кім, еш нәрсе. Уәләм якуллаху куфуан. Куфуан деген, яғни тең емес деген сөзді бірінші айтып тұр. Сосын ахат дегенді екінші айтып тұр. Ахат деген еш кім деген сөз, яғни еш нәрсе. Ғұламалар айтады, неге куфуан деген сөз бірінші шығып тұр дейді? Себебі куфуан деген ол тең еместігін айту маңыздырақ болып тұр дейді. Сондықтан ешкім деген сөзді соңына қалдырып тұр Алла Тағала. Негіз жалпы қалыптасқан не бойынша ешкім тең емес. Уәләм якуллаху ахадун куфуа. Арабтар былай солай айту керек негізінде. Бірақ куфуанды шығарып отыр. Себебі ана Алла Тағалаға еш нәрсенің тең емес екен. Алла Тағаланың еш нәрсеге ұқсамайтындығын. Мен жаңа ережені айттым. Ешкімге ұқсамайтындығын. Алла Тағаланың жалғыз өзі ғана жаратушылық құдір жаңа сипатта екендігін, Алла Тағаланың жалғыз өзі бүкіл барлық нәрсеге құдірет күші жететіндігін осылай Алла Тағала білдіріп отыр дейді. Көбірек тең еместігін жеткізу мағынасында. Еш нәрсе теңдік Алла Тағаламен басқа дүниенің арасында жоқ екенін білдіру мақсатында. Яғни жалпы бастан аяқ қарап отырсаңыздар, таухид. Осындай бүкіл дініміздің негізін жалпы дініміздің негізін осы кішкентай төрт аятта, кішкентай сүреде Алла Тағала осылай жеткізіп отыр. Осыны егер де адам, мұсылман адам толығымен сіңіріп осы Алла Тағаланың сипаттарын әбден жан дүниесіне, көкейіне түйетін болса демек ол Алла Тағаланы бір деп таниды. Алла Тағаланың рахымына бөленеді. Алла Тағаланы жақсы көретін құлы болып есептеледі. Алла Тағала оны жәннатқа кіргізеді. Ар жағында егер адамның таухиді, иманы дұрыс болатын болса, арғата оның құлшылығы, іс-әрекеті бәрі дұрыс болады. Адамның түйсігі, иманы ең негізгі мәселе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям иман мәселесі, ақида мәселесі ең маңызды мәселе болғандықтан 13 жыл бойына Меккеде осы иманды сахабалардың көкейіне таухидті әптен сіңірумен айналысты.
әбден таухидты сіңіріп болғаннан кейін барып, жайлап шариғаттың үкімдерін неғылды, үйрете бастады. Мединелік аяттар, мединелік сүрелер көбінде сол жаңағы шариғаттың үкімдерін, шариғаттың мәселелерін, парыз, уәжіптерді, соларды түсіндіреді бізге. Соларды жеткізеді. А меккелік сүрелерде көбінде иман мәселелері. Тозақ, жәннат мәселелері, Аллаға сену, таухид мәселелері меккелік сүрелерде көп жағдайда. Неге бұлай болды? Ғұламалар айтады. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл жерде табиғи заңдылықты ескеріп дағуат жасады. Бірінші адамның жан дүниесін тәрбиелеп алу керек. Анау бір оқиға бар, оны айттым ба, айтпадым ба сіздерге? Бір кісі таудан кейік ұстап алады. Кейік ұстап алып келе жатады, сүйреп. Енді ол тауда жүрген жануар ол бірден үйге жүгіріп артына келе салмайды ғой адамның. Сүйреп алып келе жатады, мойнынан байлап алған. Екі көршісі қарап тұрады да біреу айтады: "Мынау кәдімгідей зорлап алып келе жатыр ғой" деп. Әрине ол жаңа түздің, таудың жануары ғой дейді. Сосын тағы біраз күннен кейін, бір-екі айдан кейін жаңа екі көрші. Ана киік талып келген көршісінің ауласына қарап тұрса, киік ауланың ішінде жайылып жүр, есік ашық тұр, кетпейді. Ауланың ішінде жайылып, барып сол жерде жаңағыдай суын ішіп, жемін жеп жүр. Сосын ана жаңа ақсы, өткенде мынау кәдімгідей әрең сүйреп алып кіріп еді, қазір мойнында жібі де жоқ, кетпей жүр ғой мына киік деп айтады. Сөйтсен екіншісі айтады дейді, оны тыңдап тұрған. Анау мойнында тұрған жіп жүрегіне түсіп кеткен ғой киіктің деп. Себебі жүрек адамды басқарады. Егер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисі бар, адамның денесінде бір жұдырық ет бар, ол ет түзелетін болса, адамның денесінің бәрі түзеледі. Ол ет бұзылатын болса, адамның денесінің барлығы бұзылады дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Ол жүрек қой дейді. Яғни адамның жүрегі бұзылатын болса, яғни адамның иманы бұзылатын болса, адамның ниеті бұзылатын болса, онда денесі де, іс-әрекеті де, сөзі де, қарым-қатынасы да бәрі бұзылады жігіттер. Бәрі бұзылады. Ол адамнан жақсылық шықпайды, егер де оның жан дүниесі дұрыс болмайтын болса, түйсігі, сенімі, өмірге деген көзқарасы дұрыс болмайтын болса. Ал егер жан дүниесі дұрыс болатын болса, ол адамнан дұрыс сөз де шығады, ол адамнан дұрыс әрекет те болады, ол адамнан дұрыс қарым-қатынас та болады, ол адамның әрбір іс-қимылының барлығы дұрыс жағымды болып тұрады. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл иман мәселесіне 13 жыл бойына мән берді. Алла Тағаланың әмірімен. Иман мәселесі соншалықты маңызды болғаннан кейін Алла Тағала таухидты біздің дініміздің негізі етіп отыр. Біріншіден. Екіншіден, осы иманға қайшы, яғни таухидке қайшы не нәрсе ол? Аллаға серік қосу, ол күнәні кешірмеймін деп отыр. Бәрі содан басталады. Сәрекет ол адамның жүрегін түзету деген, адамның жан дүниесін емдеу деген оңай емес ол. Білесіздер ғой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның уақытында Усама бин Зайд пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның асыранды ұлының ұлы, Зайд бин Харисаның ұлы, Усама бин Зайд. Не істеді? Бір жорықта, шайқаста барып мүшрікті басын жаңағы не қылайын деп, кесіп алайын деп, мүшрікті барып ұстап алып өлтірейін деп атқан кезде мүшрік ля иляха илляллах деді. Қылыш тұрып жіберді. Ол өлімнен қорқып ля иляха илляллах айтты деп қылыш тұрып жіберді. Сосын сахабалардың барлығы бұл жерде күмәнданып қалды. Пайғамбарымызға келді: "Я Расулалла, Усама ля иляха илляллахның үстінен қылыш тұрып жіберді" деп. Сосын пайғамбарымыз: "Усама, неге олай істедің?" деді. Сол кезде Усама айтты: "Я Расулалла, ол өлімнен қорқты ғой" деп. Пайғамбарымыз айтты: "Халла, афала шақақта қалба?" Сен оның жүрегін жарып көрдің ба деп. Адамның жүрегін емдеу деген оңай нәрсе емес. Біреу майда-шүйде іс-әрекетінде қателесіп қалуы мүмкін. Егер де оның жан дүниесі дұрыс болатын болса, ол қателігін сол кезде қоя салады. Ал егер жай қателесіп қалды, іс-әрекетте қателесіп қалды, ол сенімінде, түйсігінде емес,
Ал егер ол көкейінде сондай бұзық ниетті болатын болса, сол ниеттің нәтижесінде күнәні, қылмысты немесе жамандықты жасайтын болса, ол адам жамандығына тоқтау қиын. Себебі мынау басқарып адам. Сондықтан біздің дінімізде иман мәселесі ол негізгі мәселе. Иман мәселесі ол негіз. Біздің дініміздің негізі таухид. Дұрыс иман, дұрыс ақида. Қаз көп байқайсыздар мысалы. Неге кейбір біздің мешітке келіп, кәдімгідей бізбен бірге намазға тұратын бауырларымызды әдеп ақылақ жоқ. Кейбір бауырларымызды. Себебі ақидасы дұрыс емес оны. Ақидасы дұрыс емес. Иман түйсігі дұрыс емес. Имамды, біз молданы, имамды өзіміздің төрімізден түсірмеген халықпыз. Жалпы қазақ ретінде. А, шариғатта имамға бағыну ол парыз. Имам ол елдің басшысы болсын, немесе мешіттегі басшы болсын, бітті біз бағынуымыз керек. Үйде әкемізге бағынуымыз керек. Бір басшы болу керек. Екі адам сапарға шығатын болса, араларынан біреуді әмір етіп тағайындап алыңдар дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. А неге ол имамға мысалы оның құрметі жоқ? Имаммен неге ерегісіп атады мысалы? Неге мысалы үшінге мешітте оғаш қылықтарды жасайды? Неге мысалы басқа өзімен бірге қыблаға қарап тұрған бауырлармен амандаспайды? Себебі иман дұрыс емес бауырлар. Біз егер осы иманды түзететін болсақ, ақидамызды түзетсек, әне көкейіміздегі, жан дүниеміздегі түйсікті түзететін болсақ, онда бәрі дұрыс болады, ары қарай. Сондықтан осы мәселеге біз көбірек мән беруіміз керек. Осы мәселеге мән бергізіп, міне Ихлас сүресін біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтып отыр. Сулусал Құран, яғни Құранның үштен біріне тең сауабы. Себебі бастан аяқ таухид, бастан аяқ иман. Алланың бір екендігі, Алла Тағаланың ешкімге мұқтаж емес екендігі, Алла Тағаланың туылмағандығы, туылмағандығы және Алла Тағаламен ешкімнің тең емес екендігін бізге осы сүре жеткізіп отыр. Алла Тағала бізді таухидтен айырмасын, Алла Тағала бізді дұрыс иманнан, дұрыс ақидадан айырмасын. Алла Тағала екі өмірде бізді адастырмасын. Алла Тағала өзінің құзырына өзін бір деп таныған, өзін еш нәрсеге мұқтаж емес деп білген, сенген, ал өзін Алла Тағала тумаған, Алла Тағала туылмаған, Аллаға ешкім тең емес деп сенген, солай деп білген, солай деп өмір сүрген құлдарынан етіп өзінің құзырына баруды нәсіп етсін иншалла. Алла разы болсын баршаңыздан.